Ел қазынасына қол сұғып шетел асқан бұрынғы әкімдер мен министрлер 8 миллиард ақш долларын жымқырған. Қазір еліміздің арнайы құрылымдары бұл қаражат пен оны алып қашқандарды елдіге қайтару үшін күш салып жатыр. Бұл туралы бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық конвенцияда айтылды. Жиында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров қылмыскерлердің заң бойынша жазаланатынын айтты. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жалғастырсын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық конференция елорда төрінде осымен үшінші рет өтіп отыр. Биылғы жиынның өзегіне айналған тақырып мемлекет қаржысын қалтаға басып шетел асқандарды елге қайтару. Қайрат Қожамжаров келтірген дерек бойынша соңғы 10 жылда өзге мемлекеттерде жасырынып жүрген 205 жемқордың 152-сі Қазақстанға қайта жеткізілген. Ал Атышулы Мұхтар Әбләзов пен Храпуновтар отбасы сияқты қолға түспей жүргендерде түбі жазаланады дейді агенттік жетекшісі. Әбләзов осы жылы июнь айында, маусым айында ғана сот арқылы кінәлі деп табылды. Тергеу көп уақыт жүргізілді. Сол соттың нәтижесінде оның қылмыс жасағандығы, өзінің сыбайластарымен бірге қанша миллиардтаған ақшаны еліміздің сыртына шығарғандығы және қандай шетелде активтер алғандығы, соның бәрі қазір біз білеміз. 8 миллиард ақш доллары жеңісінен жалғасқан бұрынғы шенеуніктерден келген шығын көлемі осындай. Жиында сөз алған еліміздің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Абдықалықова Нұрсұлтан Назарбаевтың ұлт жоспары және сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның жемқорлықпен жүйелі түрде күресуге мүмкіндік беретінін айтты. Основой антикоррупционной политики Казахстана является... Казахстан Республикасының жемқорлыққа қарсы саясатының негізі мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси шешімдерімен байланысты. Осы жылы бастау алған үшінші жаңғырудың басты бағыттарының бірі жемқорлықпен күрес. 1995 жылдан бастап Қазақстанда 7 мемлекеттік бағдарлама жүзеге асырылды. Биыл 8 заң жобасы, 30 заңнамалық акт және 8 мемлекеттік қызмет көрсету стандарты. Сондай ақ мемлекеттік хатшы елімізде көрсетілетін электрондық қызметтердің 60%-тен асатынын жеткізді. Ескеретін жайт, Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымы электронды үкіметінің даму индексінде 174 елдің арасында 33-ші орында тұр. Конференцияға арнайы келіп баяндама жасаған халықаралық сарапшылар бұл бағыттың дұрыс екеніне тоқталды. Система электронного правительства. Менің ойымша электронды үкімет жүйесі жемқорлық әрекеттерді азайтуға мүмкіндік береді. Сондай ақ бұл ретте көптеген қызметтерді біріктірген халыққа қызмет көрсету орталықтарының рөлі де маңызды. Әрине әлі атқарылатын жұмыс көп. Дегенмен ілкімді ілгерілеу бар. Қазір жемқорлық әрекеттерді жасыру үшін қолданылатын технология дамып кетті. Бүгін Астанада бұл технологияны жақсы түсінетін мамандар жиналып, өзекті әрі өткір мәселелерді қаузат. Бұл өте жақсы үрдіс. Астанада өткен жиынға Ұлыбритания, Австрия, Бельгия, Германиядан келген мамандар қатысып, өз ойларын ортаға салды. Жиын соңында шараға қатысушы тараптар өз ара құқықтық көмекті нығайтуға келісті. Нұршапағат Несіпбаев, Болатбек Табалдиев, Хабар 24, Астанадан.